Бисмиллахи-рахмани-рахим. Бастайық дәрісті. Қай жерге жеттік біз? Мынау тәдәракаға жеткен болатынбыз, шатаспасам. Тәдәраку деген сахихына мысал. Мастары тәдәрукун табу, жету дейді. Сарттап жіберейік. Мынаны тәдәрака дегенді. Тәдәрака тапты, жетті, иә. Тәдәрака, тәдәрака, тәдәраку, тәдәракат, тәдәраката, тәдәракна, тәдәракта, тәдәрактума, тәдәрактум, тәдәракти, тәдәрактума, тәдәрактунна, тәдәракту, тәдәракна болады. Мәчхүлі тудурика болады. Тудурика, тудурика, тудурику, тудурикат, тудуриката, тудурикна, тудурикта, тудуриктума, тудуриктум, тудурикти, тудуриктума, тудуриктунна, тудурикту, тудурикна. Ятадараку жетеді, табады. Ятадараку, ятадаракан, ятадаракуна, татадараку, татадаракан, ятадаракна, татадараку, татадаракани, татадаракуна, татадаракина, татадаракани, татадаракна, атадараку, натадараку. Мәчхүлі ютадараку болады. Мутадарикун жетуші, мутадаракун жетілген, ләм ятадарак жетпеді, ла ятадараку жетпейді, тадарак жет, лиятадарак жетсін, ла татадарак жетпесін, мутадаракун жететін мезгіл мекен. Мына жерге бір нәрсе жазып қойыпты, оқып жіберейік. Тадараканы мәчхүлге айналдыру жолы дейді. Соның алдыңғы харпті кәсірақтаймыз, тадарика болды. Одан алдыңғы харпі харекетті харпті дамақтаймыз, тудурика болды. Вау сукунды алды дамақты, алифті, алиф сукунды алды дамақты, алифті вауға қалып етеміз. Тудурика болады. Юаләлі сәфәріне юаләлі сияқты дейді. Аха. 9-шы қағида келтіріпті. Ифтиалун бабында зікір етілген, яғни айтылған деген сөз. Қазақша айтса білмеймін не болатынын, әйтеуір арабша сөздерді қосу керек. Зікір етілген дейді, яғни айтылған. Тә, дәл, дәл, зәй, син, садда, та, за. 9 идғам харіптерінің бірі, идғам, яғни қосылып кететін харіптер деген сөз. Тафаулун мен тафаулун баптарының фаул фиуліне түссе, яғни мына жерінде келсе, бірінші әрпінде келсе, не болады? Осы екі баптың тәсі дейді. Сол келген харіптерге қалып кетіліп кетеді. Яғни тә, дә, дә, сә, сод, да, то, зо харіптерінің біріне қалып етіледі, ауысып кетеді деген сөз. Идғамдалып та қолданылады. Сосын сукунмен басталу мүмкін болмағандықтан алдына калимахтың алдына кәсір хамза уаслия қойылады. Та, та, тахара, тазайяна, тазаккараларды, яғни осы сөздерді, иә, ларды, осы сөздерді не деп айтамыз? Иттахара, иззайяна, иззакара деп айтамыз дейді. Тадарака, тадахара, тасақара сөздерін иддарака, иддахара, истахара деп айтамыз дейді. Иә, қалай өзгеріп кетті мына сөздер? Мына сөздердің біреусіне мысал келтірейік. Мысалы, татахара сөзіне мысал келтірейік. Татахара сөзі қалайша иттахара болып кетті. Жазайық. Татахара етін, иә, бізде әсілінде. Татахара болды. Ереже қандай? Тафаала бабының фа фиғылында, яғни бірінші әрпінде мына әріптердің біреусі келсе, иә, мына то әрпі келіп тұр. Осы әріптердің біреусі келсе, онда мына тә бар ғой, бірінші тұрған тәні, сол келген әріпке ауыстырамыз. Мына жерде то әрпі келді, демек мына тәні то әрпіне ауыстырамыз. Сөйтіп не болды бізде? Татахарамыз тотахара болды. Тотахара. Сосын барып мына біріншісін сукундаймыз. Сөйтіп мына біріншісін екіншісіне қосып жібереміз. Екі харіп келді ғой өйткені. Сукундаймыз да, мынаны сукундаймыз, мынаны қосамыз, сосын барып тохара болады. Сосын барып мына екеуін бір-біріне қосып жібереміз. Сөйтіп не болады? Тохара болды. Тохара. Бірақ та сөз сукуннан басталмайды, сол үшін алдына хамза уаслия береміз, кәсірамен. Мына жерге хамза уаслия береміз. Сөйтіп иттахара шықты бізде. Иттахара. Сөйтіп татахара сөзіміз не болды? Иттахара болып кетті. Мына жердегі тәзәйяна, тәзәккара да сол сияқты болды. Тәзәйяна дегенде мынау тымны зға ауыстырып жібердік. Өйткені ифтиғала бабының фәсі тұсында мына әріптердің біреусі келсе, не істейміз? Тәні сол әріпке ауыстырамыз. Мына жерде зәй әріпі келді, міне зәй әріпі. Осы зәй әрпі келгенде мынау тәні сол әріпке ауыстырамыз, яғни зәйге ауыстырамыз. Тәзәйянаны зәзәйяна болады. Міне зәзәйяна болды. Одан кейін барып мына екеуін бір-біріне қосамыз. Зәйяна болады. Зәйяна. Зәйяна. Сөз сукуннан басталмайды. Мынау тәшдид қой енді. Тәшдидтің екі әріптің біріншісі сукунды ғой. Сөз сукуннан басталмайды, сол үшін алдына хамза қоспай кәсіремен береміз. Сөйтіп бізде не шықты? Иззәйяна шықты. Иззәккарада тура сол сияқты. Тәзәккараны тымыз мынау зәге ауысты. Сосын барып мынау т зәге кіріп кетті де алдына хамза уаслияқ бердік. Сөйтіп не болып кетті бұл? Иззәккара болып кетті. Тәдәрака, тәдәхара, тәсәхарада да тура сол сияқты. Тәдәрака дегендегі мынау ифтиғана бабының фәсінің тұсында дәл әрпі келді. Міне мынау дәл әрпі келді. Дәл әрпі келгендіктен не істедік? Мынау тәні дәлге ауыстырдық. Сөйтіп дәдәрака болды. Дәдәрака. Дәдәрака болды. Сосын барып мынау бірінші дәні сукундадық. Иә, сукундадық. Сөз сукуннан басталмайды, алдына хамза уаслия бердік. Сөйтіп мынау дыны мына дыға қосып жібердік. Сөйтіп бізде иддарака шықты. Тәдәхарада сондай, мынау тәміз дәлге ауысып кетті. Тәсәқалада да сондай, мынау тәміз сәге ауысты. Сөйтіп мынау екі сәні сәсәқала болады. Жазайық. Сәсәқала. Сәсәқала деген сөзді естіп пе едіңіздер өмірлеріңізде? Сәсәқала болады. Сосын барып екі мынау біріншісіні сукундаймыз. Сөйтіп алдына хамза уаслия береміз, екісін бір-біріне қосып жібереміз. Сөйтіп иссақала сөзі шығады. Келесі сөз тасомма дейді. Тасоммун кереңсу, естімеген су. Суммун деген керең деген сөз, ол тасомма десе өтірік керең болу деген сөз екен. Тасомма керең болды, ол бірер деген сөз. Сарптайық. Тасомма сөз. Тасомма, тасомма, тасомму, тасоммат, тасоммата, тасоммамна болады. Тасоммамта, тасоммамтума, тасоммамтум, тасоммамти, тасоммамтума, тасоммамтунна, тасоммамту, тасоммамна. Мәжхулі тусумма болады. Ятасомму кереңсиді. Ятасомму, ятасомман, ятасоммуна, татасомму, татасомман, ятасоммамна, татасомму, татасоммани, татасоммуна, татасоммина, татасоммани, татасоммамна, атасоммамна, атасомму, натасомму. Мутасоммун кереңсуші немесе кереңсіген, екеуі де бір мағынада, исім фа'ил мен исім мәфғулі. Ләм ятасомма кереңсімеді, ла ятасомму кереңсімейді, тасомма кереңсі, ятасомма кереңсісін, ла татасомма кереңсімесін, мутасоммун кереңсуші мезгіл мекен, кереңситін мезгіл мекен. Не ол кереңситін, өтірік естімейтін мезгіл мекен. Келесі тәвәраса ятәвәрасу, тәвәрусун мирас алу дейді. Тәвәраса мирас алды, ол бір еркек деген сөз. Тура алдыңғылардың сарыптауы сияқты сарыптайды, ешқандай өзгеріс жоқ. Тәвәраса, тәвәраса, тәвәрасу, тәвәраса, тәвәрасата, тәвәрасна, тәвәраста, тәвәрастыма, тәвәрастым, тәвәрасти, тәвәрастыма, тәвәрастына, тәвәрасту, тәвәрасна. Ятәвәрасу мирас алады, тура алдыңғылардың сарыптауы сияқты сарыпталады. Ятәвәрасу, ятәвәрасан, ятәвәрасун, тәтәвәрасу, тәтәвәрасу, тәтәвәрасан, ятәвәрасна, тәтәвәрасу, тәтәвәрасани, тәтәвәрасуна, тәтәвәрасина, тәтәвәрасани, тәтәвәрасна, әтәвәрасу, нәтәвәрасу. Мутаварисун мирас алушы, мутаварисун мирас алынған, ләм ятаварас мирас алмады, ла ятаварасу мирас алмайды, тәварас мирас ал, лиятаварас мирас алсын, ла татаварас мирас алмасын, мутаварисун мирас алатын мезгіл мекен дейді. Өстіп отырып бітіріп тастауға болады ма кітапты бір күннің ішінде негізінде, бірақ уақыт жоқ та ондай. Таясары, ятаясары тура алдыңғының иғробы сияқты, иә, бұған да тоқталмай ақ қояйық, өйткені оп оңай. Таясары солға жүрді деген сөз, ятаясару солға жүреді. Мутаяссирун солға жүруші, мутаяссарун солға жүрілген. Ләм ятаяссар солға жүрмейді. Ла ятаяссару солға ләм ятаяссар солға жүрмеді. Ла ятаяссару солға жүрмейді. Таяссар солға жүр. Лиятаяссар солға жүрсін. Ла татаяссар солға жүрмесін. Тәжәуәбә ятәжәуәбу, тәжәуәбә бір-біріне жауап беру дейді. Ал сөз тәжәуәбә ятәжәуәбу деген бір-біріне жауап беру деген сөз екен. Тәжәуәбә бір-біріне жауап берді, ятәжәуәбу бір-біріне жауап береді, мутәжәуибін бір-біріне жауап беруші, мутәжәуәбун бір-біріне жауап берілген, ләм ятәжәуәб бір-біріне жауап бермеді, лә ятәжәуәбу бір-біріне жауап бермейді, тәжәуәб бір-біріне жауап берсін, ятәжәуәб бір-біріне жауап бермесін, мутәжәуәбун бір-біріне жауап ятәжәуәб бір-біріне жауап берсін, мутәжәуәбун жауап беретін мезгіл мекен бір-біріне. Тәзәйәді ятәзәйәду тура сол сияқты алдыңғы иғраптар сияқты иғрапталады. Ешқандай өзгеріс жоқ. Сол үшін бұған да тоқталмаймыз. Әшейін айтып өтеміз. Тәзәйәді артты, ятәзәйәду артады, мутәзәйидун артушы, мутәзәидун деп те хамзамен де айтуға болады екен. Яй қылып айтуға болады, хамзамен айтуға болады. Өйткені зайд әлифтен кейін келген яй хамзаға ауысып кетеді. Мутәзәйәдун артылған, ләм ятәзәйәд артпады, лә ятәзәйәду артпайды, тәзәйәд арт, арт дегенде адамның арты емес, өс деген мағынада. Лиятәзәйәд артсын, лә тәтәзәйәд артпасын, мутәзәйәдун артатын мезгіл мекен. Келесі тасаба ятасабу дейді, ғашық болу, тасобин ғашық болу дейді. Бұны да көрейік қазір. Қанша сөз бар екен. Бере беріп те сөздерде бір-біріне ұқсайды. Тасоба ятасоба ғашық болу. Жарайды, сарыптап өтейік мудориг мен мадиын. Тасоба ғашық болды, ол бірер. Тасоба, тасобая, тасобау, тасобат, тасобата, тасобайна. Тасобайта, тасобайтума, тасобайтум, тасобайти, тасобайтума, тасобайтунна, тасобайту, тасобайна. Мәжғүлі тусубия болады. Тусубия, тусубия, тусубу, тусубия, тусубията, тусубина. Тусубита, тусубитума, тусубитум, тусубити, тусубитума, тусубитуна, тусубиту, тусубина. Ла ятасаябу, ятасоба ғашық болады. Ятасоба, ятасобаян, ятасобауна, татасоба, татасобаян, ятасобайна. Татасоба, татасобаян, татасобауна, татасобайна, татасобаян, татасобайна, атасоба, натасоба. Матасобин ғашық болушы, матасобан ғашық болынған. Ләм ятасоба ғашық болмады, ла ятасобу ғашық. Ла ятасоба ғашық болмайды, тасоба ғашық бол, ятасоба ғашық болсын, ла татасоба ғашық болма, мутасобан ғашық болатын мезгіл мекен дейді. Тәдәуә ятәдәуә тура алдыңғы тасоба сияқты сарыпталуы. Я, тәдәуин мастарына дейін ұқсайды. Тасобин емделу деген сөз. Тәдәуә емделді, тәдәуә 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 فعل فعل ұмытқан соң тәдәуә тәдәуәя тәдәуәу тәдәуәт тәдәуәтә тәдәуәйна тәдәуәйта тәдәуәйтума тәдәуәйтум тәдәуәйти тәдәуәйтума тәдәуәйтуна тәдәуәйту тәдәуәйна. Мәжғүлі тудуия болады. Ятәдәуә емделеді. Ятәдәуә ятәдәуәян ятәдәуәуна тәтәдәуә тәтәдәуәян ятәдәуәйна. Тәтәдәуә тәтәдәуәян тәтәдәуәуна тәтәдәуәйна тәтәдәуәян тәтәдәуәйна. Атәдәуә натәдәуә. Мутәдәуин емделуші, мутәдәуан емделінген, ләм ятәдәуә емделмеді, лә ятәдәуә емделмейді, тәдәуә емдел, лиятәдәуә емделсін, лә тәтәдәуә емделме, мутәдәуан емделетін мезгіл мекен. Тәуәра ятәуәра жасырыну. Тура алдыңғы сөздің сарыптауы сияқты, ешқандай айырмашылық жоқ. Тәуәра жасырынды, ол бірер деп кете бересің. Тәуәра, тәуәрая, тәуәрау, тәуәрат, тәуәрата, тәуәрайна, тәуәрайта, тәуәрайтума, тәуәрайтум, тәуәрайти, тәуәрайтума, тәуәрайтуна, тәуәрайту, тәуәрайна. Туурия, туурия, тууру, туурия, туурията, туурина, туурита, тууритума, тууритум, туурити, тууритума, тууритуна, тууриту, туурина. Мәшғүлін айтып кеттім, е? Ятавара жасырынады. Ятавара, ятавараян, ятаварауна, татавара, татавараяни, ятаварайна, татавара, татавара, татавараяни, татаварауна, татаварайна, татавараяни, татаварайна, атавара, натавара дейді. Мутаварин жасырынушы, мутаваран жасырылған, ләм ятавара жасырынбады, лә ятавара жасырынбайды, тавара жасырын, ятавара жасырынсын, лә татавара жасырынбасын, мутаваран жасырынатын мезгіл мекен. Тадавин, тадавин, таварин дейді. Бұл не тағы? Екі сөз жазып қойыпты. Бұл не деген сөз? Әсілінде тадауюн, таваруюн болған дейді. Я саламат қалу үшін алды кәсірақ берілген, сөйтіп тадауин, таварин болған дейді. Мастарын айтып отыр екен ғой. Не айтып отыр деп қоям. Мынау тадауин деген сөздің мастары бар ғой. Және де таварин деген сөздің мастары бар ғой, соның мастарын айтып отыр ғой. Тадауин және тавариннің мастарлары әсілінде не болған екен? Тадауюн болған екен. Тафаулun бабы ғой. Таваруюн болған екен. Яй саламат аман қалу үшін, яғни қара, саламат дегенде астына аман деп екі сөз жазып қойғанда, не үшін ол аманды бірден мына жерге жаза салмасқа, мен соған таң қалам бар ғой. Яй аман қалу үшін кәсрақ берілген, сөйтіп тадауин, таварин болған. Яй аман қалу үшін, неден аман қалу үшін? Яй соңғы харп болып, алды дамақты болса, яйды вауға ауыстырып жібереміз ғой. Сол яй вауға ауысып қалудан аман қалу үшін мына жерге не берген? Кәсіра бергенбіз. Сөйтіп тадауин, таварин шыққан дейді. Яғни толық жазайық біз. Тадауюн болды, иә? Мынаған яй аман қалу үшін, яғни вауға ауысып кетуден аман қалу үшін, яй шеткі харп болып алды дамақты болса, вауға ауысып кетеді ғой. Содан аман қалу үшін мына жерге кәсіра бердік. Сөйтіп бізде тадауюн шықты. Мына жерде тәнвинді аштық, тәнвинді ашсақ тадауюн шықты. Тәнвинді ашып жаздық, мына жерде ун дегенді сөз әріппен жаздық та. Тадауюн. Яйды, яйге дама хауыр, яйдың дамасын түсіреміз. Екі сүн қатар келіп қалады, екі сүн қатар келіп қалғандықтан анау яйды түсіреміз. Сөйтіп тадауин шықты. Тадауин дегендегі мынау нун мен иді тәнвин түрінде жаза саламыз. Тәнвин түрінде. Тадауин деп. Міне осындай нәрсе. Жақсы. Келесі бап бізде 10-бапқа жетіп қалады екенбіз, келесі бап.